Сабақтың тақырыбы өкпе аускультациясы. Аускультацияны науқастың жатқан күйінде, отырған күйінде және тұрған күйінде жасауға болады. Аускультацияны француз дәрігері Лайенек ұсынған. Түрлері тікелей емес. Аускультация арқылы өкпені, жүректі, ішекті зерттейді. Өкпе аускультациясы оң жақтан сол жаққа қарай жасалады. Алдымен фонендоскопты бұғананың үстіне қойып тыңдаймыз. Демалыңыз мұрныңызбен. Сол жаққа қойып тыңдаймыз. Демалыңыз. Бұғананың астына бірінші қабырға аралық бойынша. Сол жаққа симметриялық бөлімдерді тыңдаймыз. Екінші қабырға аралық бойынша. Әрі қарай біз аускультацияны сол жақтан жасамаймыз, оң жақтан жалғастырамыз. Демалыңыз. Мұқият тыңдаймыз. Себебі өкпенің үстінен тыңдалатын дыбыс, визикула тыныс өте жай естіледі. Келесі тыңдайтын жеріміз қолтық асты аймағы. Ол үшін бірінші біз оң жақ қолтық астын тыңдаймыз. Демалыңыз мұрныңызбен. Сол жақ тыңдаймыз. Артқы жақтан аускультация жасау үшін науқас қолын алдына жинап, басын сәл түсіреді. Аускультацияны жауырынның үстінен бастаймыз. Сол жақ жауырынның үстін тыңдаймыз. Демалыңыз. Оң жақтан тыңдаймыз. Әрі қарай жауырын мен омыртқа аралыққа сол жақтан тыңдаймыз. Демалыңыз. Оң жақтан. Сол жақтан. Оң жақтан симметриялық бөлімдерді. Және де әрі қарай жауырынның астын тыңдаймыз. Оң жақтан жауырынның астын тыңдаймыз. Осымен өкпе аускультациясы аяқталды. Негізгі дыбыстар визикула тынысы, бронх тынысы, аралас тыныс. Қосымша дыбыстар сырылдар, крепитация, плевра үйкеліс шуы, бронхофония.